сәлеметсіздер ме құрметті оқушылар құрметті көрермендер мен youtube каналыма қош келдіңіздер ә, бұл видеомда мен жетінші сынып алгебрас ә, пәні бойынша бжб екінің ә, екінші нұсқасын салатын боламын яғни бұл нұсқада да үш тапсырма берілген тапсырма ә, жиілікке байланысты тапсырмалар иә мінекей енді екінші нұсқаның бірінші тапсырмасы мынандай екен шарты шарты мынандай қорытынды бақылау жұмысы үшін тоғыз тапсырмадан тұратын тест құрастырылды қырық қатысушының дұрыс жауаптар санының таралу жиілік кестесінде берілді дейді қалып кеткен жиілік мәнін табыңыз дейді иә яғни мынандай жауаптар берілген дұрыс жауаптар саны яғни нөль бір екі үш төрт бес алты жеті сегіз тоғыз яғни дұрыс емес жауап бір бір жауабы дұрыс екеу екі дұрыс жауапты тапсырма төртеу үш дұрыс жауапты тапсырма бесеу төрт дұрыс жауапты тапсырма үшеу бес дұрыс жауапты тапсырма төрт төртеу алты дұрыс жауапты тапсырма бізде белгісіз жеті жауапты тапсырма бесеу сегіз жауапты дұрыс тапсырма төртеу тоғыз дұрыс жауапты тапсырма алтау екен иә яғни бізде осы белгісіз алты дұрыс жауапты тапсырмалар санын табу керекпіз қанша екен иә бұны біздер қалай шешеміз яғни бізде астында этот абсолютті жиілік берілген яғни бір екі төрт бес үш төрт деген секілді иә осылардың барлығын қосып қырыққа тең дейміз неге қырыққа себебі қырық қатысушы бар ғой сондықтан да қырыққа тең дейміз яғни бір қосу екі қосу төрт қосу бес қосу үш қосу төрт қосу x қосу бес қосу төрт қосу алты тең болады қырық дейміз иә осы жерде қосамыз бір қосу екі үш үш қосу төрт жеті жеті қосу бес он екі он екі қосу үш он бес он бес қосу төрт он тоғыз он тоғыз қосу бес жиырма төрт жиырма төрт қосу 4, 28, 28 қосу 6, 34. Демек, теңдеуіміз бұлай болады. X қосу 34-тен олады 40-қа. Бергіз мүшелер сол жаққа, бос мүшелер 10 жаққа. Яны yani 34-ті 10 жаққа қарай аударамыз. Кері тамбасымен, яны yani қарамағарсы тамбасы мен. Сонда бізде X-тен олады 40-қа сайтылған 30. X-іміз бізде 6 ға тен екен. Демек, қалып кеткен жиілік мәні бізде 6-қа яғни дұрыс жауаптар санындағы яғни алты дұрыс жауаптар санында алтыға тең болады екен иә келесі бізде жаңағы екінші нұсқаның екінші тапсырмасының шарты мынандай екен бір ай әй, ішіндегі әйелдер аяқ киімдерінің ә, оптимальды жоспар бойынша шығарылуының салыстырмалы жиілігі пайыз ретінде анықталған дейді қалып кеткен салыстырмалы жиілік мәнін табыңыз дейді яғни аяқ киім өлшемдері берілген яғни отыз үшінші отыз төртінші отыз бесінші отыз алтыншы отыз жетінші отыз сегізінші отыз тоғызыншы және қырызыншы иә размерлер дейді ғой былайша айтқанда яғни бұның қаншасы сатылып алатыны астында берілген бізде отыз алтыншы ә? размерлі аяқ киімде ә? айына қанша рет қанша түрі сатылатыны белгісіз иә бізде оны біз икс деп аламыз яғни қызыл пастамен оны белгілеп қойдым бұл жерде жаңа бірінші нұсқадан қарағанда бұның жаң өзінің айырмашылығы бар ол жерде мен бөлшек бойынша аламын дедім иә ал бұл жерде ә, пайыз болғандықтан оның негізгі ә, негізгі мәнін анықтау үшін ә, пайызды біз мынандай ә, түрде аламыз мысалы мен келтіріп кеттім ғой он пайыз ол бізде 13 үш бөлінген жүзге тең яғни жүзден он үшке тең да салыстырмалы жиілікте барлығында солай аламыз жүзден он үш жүзден бес жүзден он бес жүзден икс жүзден он 10, жүзден он бір жүзден жиырма бес жүзден төрт деп иә яғни берілген ә, бөлшектердің ә, алымындағы барлық сандарды қосып бізде жүзге тең дейміз иә сонда бізде белгілі бір теңдеу шығады яғни икс қосу он үш жаңағы бес пен он бесті қосқанда қосу жиырма сосын он қосу он бізде жиырма бір жиырма бір қосу төрт жиырма бес жиырма бес қосу яғни бізде теңдеу шығады x икс қосу сексен үш тең болады жүзге жаңағындай сексен үшті кері таңбамен мына жаққа аударамыз а мында сексен деп кетіпті кешіріңіздер сексен үш болады иә минус сексен деп мына жаққа аударылады сонда бізде x тең болады он жетіге екен сонда жауап бізде былай болады ай сайын отыз алты размерлі аяқ киімнің он жеті данасы сатылады екен деген секілді болады жауапы иә келесі бізде м -м -м -м, екінші нұсқаның үшінші есебі үші мынандай екен жетінші сыныптың оқушылары қанша үй құстарын ұстайтыны туралы мынадай мәліметтер бар дейді яғни екі бір бір екі бір бес екі нөл екі үш бір төрт бір үш бір екі екі нөл үш бір екі бір үш екі деген мәліметтер бар иә бізде яғни а б ц жаңағы осындай пункттер берілген яғни табу керек дейді ғой бізде реттелген сандар қатарын құрастыруымыз керек абсолютті және салыстырмалы жиілік кестесін құру керек кесте мәліметтерін қайшылыққа тексеру керек иә біріншіпун а пунктін орындайтын болсақ мұнда мысалы ә, нөл неше рет берілген бір екі үш төрт бес неше рет берілген жазып шығамыз яғни мен нөл екі рет берілген оның астын бір сызықпен сыздым бір бізде сегіз рет берілген оның астын екі сызықпен сыздым чтобы түсінікті болу үшін е? екі бізде сегіз рет берілген оның астын үш сыздым үш бізде төрт рет берілген онның астын төрт сызықпен сыздым төрт бізде бір рет берілген онның астын бес сызықпен және де бес бір рет берілген оның астын алты сыздым бізге түсінікті болу үшін яғни біз ә, реттелген сандар қатарын құрдық енді бізде б бі, ә, пункті яғни нұсқаулық абсолюттік жиілік салыстырмалы деп ә, жазып шығамыз иә яғни нұсқаулық бойынша бізде нөл бір екі үш төрт бес деп белгілейміз біз оларды тауып қойдық қой жаңағы реттелген сандар қатарында абсолюттік жиілігіне осы сандарды жазамыз яғни неше рет берілгенін неше рет берілген яғни жоқ деген оқушылар саны екеу бір құс бар деген сегіз екі құстың түрі бар деген сегіз үш құстың түрі бар деген төрт оқушы деген секілді жаңағы барлығына жазып шығамыз енді бізде салыстырмалық жиілікті табамыз салыстырмалық жиілікті тапқанда бізде абсолюттік жиілік болғандықтан бізге ары қарай оңай болады иә яғни абсолюттік жиіліктің барлығын қосып шығамыз яғни екі қосу сегіз қосу сегіз қосу төрт қосу бір қосу бір деген секілді екі қосу сегіз он он қосу сегіз он сегіз он сегіз қосу екі жиырма екі болады иә енді жаңағы абсолюттік жиілік болғандықтан бізге этот бөлшек түрінде жазамыз жаңағы а бөлу б деп келтіріп кеттім ғой мен бірінші нұсқада дәл солай салыстырмалы жиілігін табамыз яғни бөлшектің бөлімінде жиырма төртті алымына жаңағы үстіндегі абсолютті жиіліктің мәндерін қойып шығамыз сол кезде жиырма төрттен екі болады бір құспар дегенде жиырма төрттен сегіз болады екі құспар деген оқушыда жиырма төртте сегіз болады үш құс бар дегенде жиырма төртте төрт болады төрт және бес құс түрі бар дегендерде жиырма төрттен бір болады иә жаңағы бөлшекті мүмкін болса қысқартамыз яғни бірінші бөлшекті қысқартқанда екіге қысқартамыз он екіден бір шығады екіншіде сегізге қысқартқанда үштен бір шығады үшіншіде де, шығад. де, де жаңағы сегізге қысқартып жібереміз үштен бір шығады төртіншіде төртке қысқартып жібереміз алтыдан бір шығады біз жауабына жаңа қысқартылғанда шыққан жауабын қоямыз енді с пунктінде бізде кесте мәліметтерін қайшылықсыздыққа тексеру керек иә яғни барлығын қосып шығамыз сол кезде бізде бір шығу керек иә он екіден бір қосылған үштен бір қосылған үштен бір қосылған алтыдан бір қосу жиырма төрттен бір қосу жиырма төрттен бір тең болады ең кіші ортақ еселігін табамыз ол бізде жиырма төртке тең толықтауыш көбейткіштерін тауып ә, үстіне жазатын боламыз сол кезде барлығын көбейтіп қосқанда бізде жиырма төрт шығады иә жиырма төрт бөлу жиырма төрт тең бірге бізге берілген тапсырма орындалды дәлелденді иә құрметті оқушылар осымен біздің бжб екіміз аяқталды екі нұсқасында сіздерге салдым ұнаса лайк басып комментарий жазып жаңағыдай подписка жасаңыздар достарыңызға жіберіңіздер менің подписчиктарымның санын өсірейік иә назарларыңызға рахмет көп көп сау болыңыздар